Сәлеметсіздер ме? Менің аты-жөнім Тілеш Нұрбек, мен 428-ші ОЕМ группасының студенті боламын. Бүгін бізде өкпенің аускультациясын жасайтын боламыз. Ең алдымен бізде пациент келгеннен кейін пациентпен сәлемдесіп, хал жағдайын сұрап, оған барлық манипуляциялар туралы түсіндіріп, оның рұқсатын аламыз. Одан кейін бізде пациенттің бел аймағына дейін шешуін сұраймыз. Одан кейін бізде бөлмеге байланысты, бізде бөлме жарық әрі тыныш болуы тиіс. Және бізде арнайы құрал фонендоскопымыз болуы тиіс. Фонендоскопты киіп, және ең алдымен айтып кетейін, жүрек өкпенің аускультациясы 3 түрлі положение жасалынады. Бірінші алдыңғы, яғни өкпенің алдыңғы қабырғасын, екінші бүйір қабырғасын, үшінші артқы қабырғасын. Бірінші алдыңғы қабырғасын жасаймыз. Яғни ол үшін фонендоскопымызды киіп, фонендоскопымызды жылытамыз. Және бірінші біз оң жақтан бастап сол жаққа қарай симметриялы түрде тыңдаймыз. Бірінші бағана үсті аймақ. Пациентке орта дыбыспен демалуын сұраймыз. Және енді сол жақта симметриялы түрде. Екінші бұғана асты бірінші қабырға аралықтан бұғана орта сызығымен. Одан кейін екінші қабырға аралық бұғана орта сызығымен. Сол жақтан біз ары қарай тыңдамаймыз, себебі оқта жүрек бар. Бізде өкпенің оң жақ үшінші қабырға аралық тыңдаймыз. Және төртінші қабырға аралық. Енді біз пациенттің өкпенің алдыңғы қабырғасын тыңдадық, енді бүйір қабырғасын. Ол үшін пациенттің басын екі қолына қойып тыңдаймыз. Ол үшін бізде пациенттің қолтық шұңқырынан ортаңғы қолтық сызығы бойынша тыңдаймыз. Бірінші оң жақтан. Енді пациенттің бүйір қабырғасын, өкпенің бүйір қабырғасын тыңдағаннан кейін артқы қабырғасын тыңдаймыз. Ол үшін пациентке қолын түсіріп, артқа қарауын сұраймыз. Және артқа қарағаннан кейін пациентке видео қарап, және қолын екі айқаштап, басын төмен түсіруін сұраймыз. Және біз ең алдымен жауырын үсті аймақтан бастаймыз. Пациентке орташа демалуын сұраймыз. Одан кейін жауырын ортаңғы қабырғасы. Одан кейін жауырын асты қабырғасы. Дәл сондай симметриялы түрде анықтаймыз. Және болды, осымен аяқталды. Біз енді өкпенің аускультациясын біткеннен кейін демалу ырғағын анықтауымыз тиіс. Демалу ырғағын анықтау үшін пациент оны демалу ырғағын анықтауымызды білмеуі тиіс. Себебі егер білетін болса, пациент өзі демалысын дұрыстап, жаңағы бұзып жіберуі мүмкін. Ол үшін біз пациенттің пульсін анықтаймыз деп өтірік имитация жасап, пациенттің қолын өкпесіне қарап қоямыз. Және өкпесіне қойған кезде қолының қимылдауына байланысты, яғни дем шығару және дем алу кезінде өзгерісіне байланысты 1 деп есептеп, 1 минутта бізде секундомер арқылы есептейміз. Жалпы нормада пациенттің демалу ырғағы бізде 16 мен 20-ның арасына тең. Енді бізде қазір пациенттің демалу ырғағы 17-ге тең. Және енді қорытындылай келе өкпенің аускультациясын бізде пациентте жалпы өкпесіндегі тыныс дыбыстары визикуларлы тыныс, яғни тембрі бізде өте жіңішке, немесе орысшалап айтатын болсақ мягкий және дующий, және вдох кезінде F әрпіне ұқсас болып табылады. Және тыныс алу демалысы, тыныс демалу ырғағы бізде 17-ге тең.